Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев әділетті Қазақстан заң мен тәртіп экономикалық өсім қоғамдық оптимизм атты Қазақстан халқына жолдауында әскери қызметте заң мен тәртіптің сақталуы айрықша маңызды міндет екендігін атап өтті. Мемлекет башысының биылғы жолдауын аймақтағы әскери қызметшілер де өзара талқыға алды. Президент Қазақстан халқына жолдауында жастар әскерге отан алдындағы борышын өтеуге барады. Жас сарбаздарымыз өз міндетін алаңсыз орындау үшін әскер қатарында ең алдымен темірдей тәртіп болуы тиіс деді. Қарулы күштер мен басқа да күштік құрылымдар осы талапты мүлтіксіз орындау қажет. Әр ата-ана әскерге кеткен баласын мемлекетке сеніп тапсырады. Сондықтан сарбаздардың денсаулығы мен қауіпсіздігіне ең алдымен армия басшылығы және құқық қорғау мекемелерінің басшылары жауапты. Күшімдегі шекара бөлімінде әскери борышын өтеп жатқан сарбаздарға барлық жағдай жасалған. Олар да президент жолдауын дейін қойып тыңдаған. Қатардағы жауынгер Әсет Сұлтанбеков ер азаматтар отан алдындағы борышын абыроймен өтеп елге қызмет етуі тиіс деп санайды. Қазіргі таңда сол жолдауда айтылған барша талаптарды орындауға міндеттіміз. Әскери қызметте барлық жағдай жасалған. Мемлекет шекараны сенімді күзету мен Қазақстанның ұлттық қауіпсіздігін қамтамасыз ету осы ұран бойынша біз алға қаратай жылжып келеміз. Президент жолдауда бұқаралық спортты дамытуға ерекше мән беріп отырғанын жеткізді. Ол жастарымыз дені сау, мықты азамат болып өсуі керек. Сондықтан ұлт саулығын сақтау үшін бұқаралық спорттың маңызы айрықша. Жақында мен олимпиадаға қатысушылармен кездестім. Спорттағы нақты міндеттер мен басымдықтарға тоқталдым. Шын мәнінде бұл саладағы заңнаманы жаңартатын кез келді деп ойлаймын. Заңға енгізілетін өзгертулер бұқаралық спорт пен балалар спортын дамытуға зор серпін береді. Сондай-ақ болашақ жеңімпаздар шоғырын даярлауға жол ашады. Депутаттар осы маңызды заң жобасына айрықша мән бергені жөн деп санаймын деп айтты. Бұл пікірге әскери қызметшілер де бір кісідей ой білдірді. Қарулы күштер қызметі де спортты дамытып, түрлі жарыстар ұйымдастыруға бел буып отыр. Мемлекеттік әскери қызметшілерге бізге спорт саласына өте көңіл аударылады. Ел президентінен, өзіміздің төрағадан, шекара қызметінің директорінен енді біз әскери қызметші болғаннан кейін спорт саласы бірінші орынға қойылады. Дайындық бойынша тактикалық дайындық, атыс дайындығы соның ішінде спорт саласы бізге біздің былай айтқан кезде, қазақша тілмен айтқан кезде, біздің нанымыз болып табылады. Осылай жүгіреміз, секіреміз, атсамыз, жыл басынан жыл аяғына дейін тыным таппай осы спорт саласында қызметті жүзеге асырамыз. Ол біз үшін керек, өйткені біз шекараны күзетеміз, ел шебін қамтамасыз етеміз. Әскери қызметшілер жолдау төңірегінде айтқан пікірлерінде мемлекет басшысының Қазақстандағы реформалау жөніндегі шараларын іске асыру елдің қарқынды және бақуатты дамуының кепілі болатына сенім білдірді. Дильназ Еркінбекова, Гүлдана Айдарқызы, Алтай ақпарат.